Жұмыла көтерген жүк жеңіл. 90 жылдардың тоқырау тұсында тарыдай шашылып қалған ауылдың ажарын асар түземек. Мәдениет ауылында қазір 600-ге жуық халық тұрады. Күмбесін күн сүйген мешітте көпшіліктің күшімен 2013 жылы бой көтеріпті. Ал мәдениет орталығының құрылысы былтыр маусым айында басталған. Содан бері ортақ іске ел азаматтары түгел атсалысқан. Аумағы 450 шаршы метр алып ғимаратқа 40 миллион теңгеден астам қаражат жұмсалыпты. Елдеріне келіп осы жігіттер осындай үлкен бір ғимарат салып берген, сыйға тартқан. Бұл біздің Ақмола ауданында, облысында бұл екінші шара. Себебі алдында Қабанбай ауылы Целиноград ауданында Сайран Матайбаева деген бір бизнесмен елге 600 орындық мектеп тартқан еді. Елдің жаңағы үміті, елдің жағдайы көтеріліп, настрой көтеріліп, басқаша бір сипат алып жатыр. Біз жаңағы жігіттерге үлкен рахметімізді, үлкен алғысымызды айтамыз. Қос кәсіпкер келешекте бой көтеретін спорт кешенінің құрылысының жобалық сметалық құжаттарын әзірлеуге де қолғабыс етпеді. Өзімізді осы жерде, осы елімізде өндік, өстік, өзімізді арман қуып, жол қуып дегендей жан жаққа тарап ұшып кеттік, еліміз жүдеп қалды. Келгенде, келіп жүргенде осы жүрегімізді кәдімгідей ауырып кететінді. Халық жиналатын ел болғасын, өлім жітімсіз болмайды, тойсыз болмайды, тағы да сондай бір жастарында бір жиналатын жері болсын деп бір өзіміздің ойымыз бір орта салғыласақ деген өзіміздің ойымызбен соны бастап кетіп едік. Еліміздің азаматтарының оптимизмі күшті. Тойхана болады. Сосын мына ұшақ жандарында жаңағы балалардың әртүрлі кружок өтсетін, сондай бір жиылыс өтсетін бір тағы бір бұрышы болады. Келесі осы күн жоңғасын ала жатса, тағы осы маңайын абаттандырып, жаңағы детский спортивный площадка дейді, сондайлар салмақ ойымыз бар. Мәдениет ауылынан талай дарын түлеп ұшқан. Олардың қатарында 5 профессор, 2 генерал, 10 шақты полковник, бірнеше ғылым кандидаты, социалистік еңбек ері, режиссер бар. Ауылдың мәдениет ошағы жайғана клуб емес. Ол халықтың рухани дамуы мен жаңғырудың бастауы болмақ. Ерболат Серікбай, Марат Ахметжанов, Жахан Бермұхамбетов, Көкшақпарат.